10 күннен бері екібастұздықтардың кейбірі әлі жылусыз отыр. Оларға қолдау ретінде еліміздің бірнеше қалаларынан гуманитарлық жәрдем беру іске асуда. Қала тұрғындарына көмек қолын созғандардың бірі қарағандылық еріктілер. Біз Қарағанды қаласында көмек жинаймыз деп хабарладық. Біздің қалада Қазақстан ата-аналар одағы бар. Оның мүшелігінде біз сияқты қарапайым халық. Осы халықтың арқасында бір күннің ішінде 550 мың теңге қаражат жиналды. Қарағандылық азаматтар жиналған қаражатқа жылы жамылғылар, термостар, қолғаптар, ұзын саны 90-ға жуық жылытқыш құрылғыларын сатып алған. Сәкен Келдібаевтың айтуынша, туған қаласы Екібастұз қаласында болған апатты жағдай туралы естігенде бірден гуманитарлық көмек беру туралы шешім қабылдаған. Түстенге шыққанбыз, міне аман есен келдік. Қазір бәрін тапсырып, солай қайрадан қайтамыз. 39 жыл тұрдым осы Екібастұзда. Сосын 2019 жылдың қараша айында балаларға Қарағандыға көшіп кеткенбіз. Бұнда мен әр салада жұмыс істедім, ауыл шаруашылығында, көгалдандыру саласында, мына бәрін білет. Сосын зейнеткерлік 17 жыл шықтым. Жасыма байланысты 19 жылы балаларға көшіп кеткенбіз. Содан қайткенмен бір Екібастұз деген бір үйін біліп тартып тұрады ғой. Содан осыны ұйымдастырып келіп тұрмыз міне. Гуманитарлық жәрдемнен өзге Екібастұздағы апатты жөндеу бригадаларының қатарына қарағандылық сантехник, слесарьлер мен дәнекерлеушілер қосылмақ.